депутаттық додаға түсемін деп халықты дүрліктірген өнер елері кімдер? Қайрат пен Жанарды. Қазақ эстрада жұлдыздарының қайсысы Қайрат пен Жанарды қолдайды, ал қайсысы оларға қарсы? Нұржаннан депутат шат. Ал енді мына екі жасқа әндерінді айтып тұншырындырды. Ал МС Сайлаубектің ұстанымы қандай? Салауға пока түспей бұға. Бірінің жүрегі ауырып, екіншісінің жүрегі дірілдеп жүрген үміткерлерге қалық әртісі Мақпал Жүнісованың өз айтары бар. Халықтың еркесі Мақпал Жүнісоваға да кезінде депутат болуға бірнеше рет ұсыныс түсіпті, алайда осы бір сыңғырлаған күлкісі бәріне кедергі келтіреді екен. Бір жерде отырып тыныш отыра алмаймын. Бұл жерге барғаннан кейін мен қатты күліп қоюым мүмкін. Басқа әңгіме айтып қойсам тағы да әбіреуім айранды боп шашылуы мүмкін. Оған қоса әнші сахнада ән айтпаса басының сақинасы ұстап қалады екен. Депутат бола алмайтын адам. Мен тек ән үшін жаратылған адаммын. Халықтың алдында еркелеп жүрмесем мен ауырып қаламын. Сондықтан да Ал былтыр танымалдылығы жағынан талантты әншілердің өзін басып озған МС Сайлаубектің бағы ашылды. Түсініксіз тілде ән шырқап, ғаламторды дүрсілкіндірген рэперді мұсылмандар одағы депутат мінберінен көргісі келетінін ашық білдірген болатын. Сайлаубектік алға, біз сен үшін деп, ну, қазір жақ шағынан ғана жазып отыр көбісі. Алайда біраз өнер елері тапсырыстарымыз жоқ деп шетелде көсіліп демалып жатқанда, рэпердің жұмысы ауырт, мүлдем бос уақыты жоқ. Дегенмен ол ел қалаулысы болғысы келеді екен. Бірақ ол үшін танымалдылығымды одан сайын арттыруым керек деген рэпер бар күшін салып жатыр. Өзімнің бұйыртса жеке кемем шығады. Өмірге оралу деген. Бұйыртса көктемде басталады осы. Сонымен қатар МС Сайлаубек сайлауға биыл қатыспағанымен болашақта бағын сынауға дәмелі. Рэпер бүгінде сол мандатқа сай болу үшін шешендік өнер дәрістеріне қатысып жүр. Негізі түсу мүмкін, бірақ қазір бізде алда қойған мақсаттарымыз болды. Оларды тоже отказ бере алмаймыз оларға. Содан кейін біз партиядан бас тарттық негізі. Пока түспейін бұға. Сайлауға қатысу үшін партия тізіміне іліккен Қайрат Нұртас пен Жанар Дұғалова өзге әріптестеріне қарағанда көп сыналды. Бұл жайтқа бейжей қарай алмаған Қайраттың анасы, әрі продюсері Гүлзира Айдарбекова өзінің пікірін баспасөз беттерінде ашық жариялауға көшкен. Осы мәселеге байланысты сұхбат алу үшін бізде хабарласқан едік. Емделіп жатқанын айтып, тек телефон арқылы жауап берді. Тура осы Қайратта көп медицина өзім бермеймін. Ата-анама айтамын, түсінбегенім. Бірақ басқа әйтеуір Қайратқа прайдынан бастап өздеріңіз білсе ғой қандай екенін. Әйтеуір жолын жапсам деген қызғаныштық сезім көп болады. Тіпті түрлі әлеуметтік желілерде Қайратты келемеждейтін суреттерді көрген Гүлзира ханым оларды біреулер қасақаны жасап отыр деген пікірде. Ал Қайраттың өзі депутаттық үшін өнерден де бас тартуға дайын екен. Мен жастарға қолдау көрсетім керек, мен жастарға үлгі көрсетім керек. Сондықтан мен қорықпай жұмыс істеуге дайынмын. Ал Қайраттың алдындағы буынның сайлауға қатысты пікірі әртүрлі. Маған соны депутат қосынатын болса, мен бармаған боларым. Неге десеңіз, мен оған әлі көп ілім керек. Өзінің кішкене мәдениеті бар да, ол уақытымен болу керек. Бір енді сахнадан кетіп, кішкене сахнадан сағынбайтын уақытта болу керек. Өмірлік көзқарастары, әлде көптеген затты көрмеген, білмеген, ол үшін жаңа халықтың ақаулығын бәрін білу керек қой, көру керек. Сонда олардың өмірлері тек қана өнер. Ал әнші Жанар Дұғалованың экс-продюсері Баян Есентаева оның депутаттыққа ұсынылып жатқанын естігенде, Дұғалова депутат болатындай ештеңе бітірген жоқ деп бірден ойындағысын айта салғанын жасырмай, кейін ақылға салып, өз пікірін өзгерткен. Это, наверное, свойство моего характера, так вот, так сказать, вспыхать, как спичка, а потом пересмотреть все и
я действительно пересмотрела, и вот я как бы уже ответила на этот вопрос. Мне, я думаю, что поскольку Жанар, это мы столько лет вместе, я думаю, что это, ну, будет крайне жестоко и неправильно, если я ее не поддержу в этом. Дегенмен мәжіліс депутаты мандатына шоу-бизнес өкілдері мен спорт майталмандарын тарту идеясы таңсық дүние емес. Шетелде оларды сайлау науқанына атсалысу үшін шақыртады. Ал додада кімнің атқа шауып, кімнің босқа шапқаны бір жарым айдан кейін анықталатын болады.